Қоғамдық келісім кеңестері билік пен бұқара арасындағы алтын көпір өйткені халықтың әл-ауқатын арттырып, мәселелерін шешуде оның маңызы қаншалықты зор екенін тұрғындардың өздері сезінуде. Биыл облыстық Қазақстан халқы ассамблеясы жанындағы қоғамдық келісім кеңесінің құрылғанына 5 жыл. Аталған уақыт аралығында атқарылған ауқымды шаралар мен шешімін тапқан күрделі мәселелер аз емес, дейді кеңес мүшелері. Осы күні облыс аумағында 257 қоғамдық келісім кеңесі жұмыс істейді. Олардың біреуі облыстық, төртеуі қалалық, қалғандары аудандық және ауылдық деңгейде қызмет көрсетеді. Қоғамдық келісім кеңесінің кезекті отырысына мұрындық болғандар былтырғы жылы атқарылған кең көлемді шараларға қысқаша шолу жасады. Ең жаңағы ірі шаралардың бірі ол бізде қайырымдылық акциялары, соның ішінде буккроссинг, горячий хлеб, ыстық нан, сосын тағы да ночи в доме дружбы, яғни сол шараның аясында бізде тоқымқағар акциясы өткен болатын. Сонымен қатар біздің қоғамдық келісім кеңесі ішкі істер департаментімен тығыз қарым-қатынаста, яғни тығыз жұмыс барысымен. Соның ішінде біз осы 2019 жылы көптеген жаңағы жолда қабылдау акциясын өткізген болатынбыз, яғни ішкі істер департаментімен бірлесе отырып. Содан кейінгі тағы да біздің акцияларымыз ол безбарьерная среда. Яғни жаңағы мүгедек жандарға осы қаламыздың, облысымыздың жаңағы ғимараттары қаншалықты сай келетінін тексеру. Бір айта кетерлік жайт, биыл қоғамдық келісім кеңесіне жаңа төраға тағайындалды. Ол осы уақытқа дейін іске асқан жобаларды жоғары бағалап, келешекте орындалатын мән маңызы зор міндеттердің көп екендігін жеткізді. Солардың ішіндегі салмақтысы ұлттар арасындағы достық қарым-қатынасты нығайту. Соңғы кезде Қазақстанда қоғамдық келісім мына сынға түсіп жатыр. Өзіңіз білесіз, өте жақсы. Сонымен бірге жалпы Қазақстан халқы ассамблеясының қажеттілігі жөнінде, қоғамдық бірлестіктердің қажеттілігі жөнінде, олардың қоғамдық рөлі жөнінде әртүрлі пікірлер айтыла басталды. Ассамблеяның алдында да өте өзекті мәселелер тұр. Жалпы біздің қоғамның алдында өзекті мәселелер тұр. Сондықтан менің ойымша осы қоғамдық келісім кеңестерінің рөлі күшею керек. Жалпы қоғамдық бірлестіктердің саяси жүйедегі рөлі күшею керек. Қоғамдық келісім кеңесінің жұмыс істеу тәртібіне тоқталсақ, ол қажеттілігіне орай 90 сайын жиналыс жасайды. Кеңесте шығарылған қорытындылар отырысқа қатысқан мүшелердің дауысқа салуымен шешіледі. Егер дауыс саны тең түссе, төраға пікірі шешуші рөл атқарады. Айдын Шайкенов, Мырзабек Жұманов, Қостанай телеарнасы.